Кешар Кардахтагайын, Килиферзе Ахпарат, студияда Лейла Дулат, кызы Сурда Удармада, Самал Нурым. Қорғас кеден бекеті наурызда ашылады. Достық нұржолы бекеттері ел экономикасын еселеуге елеулі үлес қосатын сандар. Сондықтан Жетісу өңірінің көлік-логистикалық әлеуетін ұтымды пайдалану керек деді облыс активімен болған жиында үкімет басшысы Әлихан Смайылов. Сондай-ақ 2026 жылға дейін аймақта 10 мектеп салынады. Пайдаланылмай жатқан 857 мың гектар жер айналымға еніп, ауыл тұрғындары жайылыммен қамтамасыз етілуі тиіс. Сонымен қатар Әлихан Смайылов жоспарланған инвестициялық жобаларды уақытылы іске асыруды тапсырды. Достық мойынты теміржол қатынасын кеңейту және кедендік бекетте заманауи өткізу пунктінің құрылысы көзделген. Бұл транзиттік жүк көлемін және өңірдің көлік қуатын бірнеше есе артыруға мүмкіндік береді. Өздеріңіз білетіндей, Қорғас бекетінің жұмысы пандемия басталғаннан бері тоқтап тұр. Қазіргі уақытта Қытай тарапымен оны ашу бойынша келісімге қол жеткізілді. 6 наурыздан бастап Қорғас бекеті өз жұмысын бастауы тиіс. Ағын суға қол жеткізе алмай тарыққан қазығұрттық шаруаларға қолдау көрсетіледі. Түркістан облысына барған ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров бағбандардың қазіргі жағдайымен танысты. Сондай-ақ өңірдегі бірқатар әлеуметтік және өндірістік нысандарды аралады. Көпшілікті мазалаған коммуналдық тариф, салық мәселелері жүйелі түрде шешіледі деді министр. Ауылым алтын бесігім бағдарламасы бойынша жөндеуден өткен спорт мектебінде көрді. Бұған дейін қараусыз қалған ғимаратты ауыл халқы асарлатып жөндеп алған болатын. Мәдениет үйі салу, ауыл ішілік жолдарды бітіру, ауыл ел бесігі бағдарлама бойынша, және бауға арналған, содан кейін ауыл шаруашылыққа арналған суды субсидиялау, тарифтерді төмендету. Бұл бүкіл мәселелерді біз жан-жақтан осылай талқылайтын боламыз. Құтқарушылардың жалақысы наурыздан бастап көтеріледі. Ең төменгі еңбекақы 200 мың теңгенің шамасында болады. Бұл туралы төтенше жағдайлар вице-министрі Ибрагим Күлшімбаев ұлттық арнаның жедел желі бағдарламасында айтты. Қазір сала қызметкерлері алатын ең аз жалақының мөлшері 100 мың теңгенің көлемінде. Сонымен бірге алдыңғы шепте қызмет ететін мамандардың баспаналы болуы үшін бірқатар жұмыс атқарылып жатыр, деді министрдің орынбасары. Бұл жұмысты жаңа қаржы министрлігімен бірлесіп біз қарастырғанбыз. Қазір қаржы министрлігі осы ұсынысты кіргізіп атыр заңға. Заңға өзгеріс кіргеннен кейін енді біз жаңа айтып кеткендей осы биылғы жарты жылдықтан кейін үміт бар іске асырады деген. Бағдарламада төтенше жағдайлар қызметі мамандарының форма мәселесі де көтерілді. Көрермен тарапынан келген сұрақта қызмет киім 3 жыл сайын берілетіні жазылған. Ибрагим Күлшімбаев мұны ұзақ мерзім екенін мойындады. Ведомство басшылығы мәселені қарастырып көреміз деп уәде берді. Саяси науқан жақындаған сайын сайлауға түсетін партиялар мен кандидаттардың үгіт насихат жұмыстары белсенді жүріп жатыр. Өңір-өңірлерді аралап, өздерінің тұғырнамалары мен халықты таныстырып жүр. Аманат партиясының республикалық сайлауалды штабының мүшелері Ұлытау облысындағы сайлаушылармен бірқатар кездесу өткізді. Номері 8-ші гимназияның педагогтарымен жүздесуде сайлауалды бағдарламаларының білім беру саласына қатысты бағыттары түсіндірілді. Бұдан соң Сәкен Сейфуллин атындағы Жезқазған қалалық кітапханасында мәдениет қайраткерлерімен кездесу өтті. Жиналғандардың мәселесін тыңдап сұрақтарына жауап берді. Осы күні республикалық сайлауалды штабының мүшелері Жезқазған кен байыту фабрикасының еңбек ұжымымен кездесті. Парламент мәжілісі мен мәслихаттарға ауыл партиясынан ұсынылған кандидаттар Ақмола облысына барды. Олар Ақкөл қаласының мал дәрігерлерімен кездесті. Жалпы елдегі ветеринарлардың орташа жасы 59. Сайлауалды үгіт насихат жұмыстары кезінде партия мүшелері өздері ойлап тапқан мобильді қосымша мен цифрлық тұғырнамасын таныстырды. Жалпы мынау ауыл шаруашылығында, соның ішінде мал шаруашылығында статистикаға көп нәрсе байланысты. Егер статистика дұрыс болмаса, онда қаржы дұрыс бөлінбейді. Республика партиясы өкілдері Шымкент жастарымен кездесті. Өз бағыт-бағдарларын түсіндіріп, саяси науқанның маңызы жайында сөз қозғады. Кездесуге келген студенттер, жас кәсіпкерлер, жас спортшылар көкейде жүрген түрлі сұрақтарын қоя отырып, өздерінің ұсыныс тілектерін жеткізді. Кейін партия өкілдері Шымкент қаласындағы металлургиялық зауытқа барып, еңбек ұжымымен жүздесті. Олардың мүмкіндіктерімен танысып, жұмыс барысына куә болды.
Қазақстан халық партиясы республикалық үгіт-насихат штабының мүшелері Елордадағы теміржол вокзал кешенінің ұжымымен кездесті. Кандидаттар сайлауалды бағдарламасында көзделген реформалар туралы айтып берді. Сондай-ақ теміржолшылардың қазіргі жай-күйімен танысып, ұсыныс-тілектерін тыңдады. Қоғамдық бірлестік атынан мәжіліс депутаттығына 66 үміткер ұсынылған. Батыс пен шығысты, оңтүстік пен солтүстікті байланыстырып отырған іргелі мекемеде тұрмыз. Біздің мақсатымыз осындағы әрбір жұмысшылардың ұсыныс-тілектерін тыңдады. Байтақ жасылдар партиясы белсенділерінің киелі Түркістан өңіріндегі кездесулері жалғасып жатыр. Республикалық штаб басшылығы Ақсу жабағылы табиғи қорғы қызметкерлерімен жүздесіп, экологиялық мәселелерге қанықты. Бұдан кейін Түлкібас ауданындағы табиғи газды тасымалдаумен айналысатын компанияға ат басын бұрып, сала мамандарына алдағы науқанның маңыздылығы түсіндірілді. Біздің бағдарламамызды тыңдады, солтүстікті тыңдап отырып, сұрақтарын да қойып отырды. Біз ол сұрақтарға жауап беруге тырыстық. Ақ жол партиясының кандидаттары үгіт-насихат жұмыстарын жалғастыруда. Бүгін олар Ақтөбе қаласының кәсіпкерлерімен кездесіп, сайлауалды тұғырнамасын таныстырды. Жиында шағын және орта бизнестің даму қарқыны, кәсіпкерлікті қолдау жайы айтылды. Өңірдің азаматтары өздері мазалаған сұрақтарын қойып, жауап алды. Өзіңіз білесіздер, сайлауалды насихат, үгіт-насихат жүргізіп жатыр. Біз Ақ жол партиясының атынан, осы Ақтөбе облысының атынан бірнеше ұжымдармен кездесіп жатырмыз. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясынан депутаттыққа үміткерлер волонтерлармен бірігіп, Елорданың бірқатар көшесін автокөлікпен аралап шықты. Темір тұлпарды толықтай үгіт-насихат парақшаларымен әрлеген. Партия мүшесі Мақсұт Насибуловтың айтуынша, мұндай жұмыстар еліміздің барлық өңірінде жалғасын табады. Барлық қаланы аралап шығамыз деген сенімдеміз. Сонымен қатар, бұл бастау ары қарай біздің аймақтық филиалдар, аймақтық штабтар жалғастыратын болады. Асылбек Данияр, Ботагөз Қайырбекова, Қазақстан ұлттық арнасы. Елордада жастар саясатының үздігі байқауының жеңімпаздары анықталды. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың әділетті мемлекет, бір тұтас ұлт, берекелік қоғам атты жолдауын жастар арасында кеңінен насихаттау мақсатында ұйымдастырылған шығармашылық байқауға 17 өңірден 14 пен 29 жас аралығындағы 100-ге жуық дарынды қыз-жігіттер қатысты. Олар қазақ тіліндегі авторлық шығармашылық жұмыстарын жіберген. Ұйымдастырушылары мен арнайы құрылған комиссия жеңімпаздарды анықтады. 100-ден жүйрік шыққан дарынды жастарға арнайы төсбелгімен алғыс хат табысталды. Биылғы жылы осы енді жастарға байланысты, студенттерге байланысты бірнеше жобаларымыз бар. Себебі өздеріңіз білесіздер, биылғы жыл Мағжан Жұмабаевтың жаңағы мерейтойы, соған байланысты мен жастарға сенемін атты сәуір айында республикалық форум болады. Және де осы бүгінгі іс-шараларымыз сол форумдардың бастамасы болып табылады. Ата-аналарды мазалайтын өзекті мәселенің бірі балабақшаға кезекке тұру. Өйткені мектепке дейінгі ұйымда орын тапшы. Өздігінен барып сәбиін бере алмайды. Әріптесім Асылбек Данияр балабақшаға үйден шықпай кезекке тұрудың оңай тәсілін көрсетеді. Армысыздар, балабақшаға кезекке тұрудың нұсқаулығын назарларыңызға ұсынамыз. Мектепке дейінгі мекемелерде балаларға орын алу қағидаты бүкіл Қазақстан бойынша бірдей. Алайда әр аймақтың өз ережелері, механизмдері бар. Бүгін біз Астанадағы балабақшаға қалай кезекке тұруға болатынын көрсетеміз. Өтінімдер Indigo24.kz сайты арқылы қабылданады. Бұл сайт еліміздегі 65 елді мекенді қамтиды. Сонымен алдымен көрсетілген сайтқа кіріп, осындағы кезекке тұру командасын таңдайсыз. Балабақша кезегіне қою туралы электронды өтінішті толтырып, баланың ата-анасы өз ЖСН-ін енгізеді. Егер жеңілдігіңіз болса, сайт автоматты түрде өз белгілейді. Таңдау жасаған соң хабарлама алуға келісім бересіз. Өтініштің қабылданғаны және кезек номерінің берілгені туралы хабарлама SMS арқылы немесе электронды поштаңызға келеді. Деректерді тексеру шарт. Міндетті түрде сайт арқылы күн сайын кезекті тексеру бөліміне кіріп, бақылап отыру керек. Онда балаңыздың ЖСН-ін енгізсеңіз болғаны. Үйден шықпай кезекке тұру үшін міндетті түрде баланың ЖСН-і, ата-анасының қосылып тұрған телефон номері, егер сіз әскери немесе арнаулы органдардың қызметкері болсаңыз, жеңілдіктерді растау үшін құжаттардың электрондық көшірмелері талап етіледі. Орын әскери қызметшілерге арнаулы мемлекеттік органдардың және мемлекеттік қызметкерлерге кезектен тыс беріледі. Ал бірінші кезекте көп балалы отбасылардан шыққан балалар, мүмкіндігі шектеулі ата-аналардың сәбилері, жетім және ерекше қажеттілігі бар балалар. Ал қалған өтінішті беру күніне қарай сұрыпталады. Өтінішті мақұлдағаннан кейін балабақшаға жолдама алу керек. Ол үшін Indigo24.kz сайтына ашыңыз. Жолдаманы алу командасын таңдаңыз. Баланың ЖСН-ін белгілеп,
балабақшадағы оқу тілін таңдаңыз, содан соң бос орындарды іздеу батырмасын басыңыз. Жүйе сәбидің жасына сай келетін топтары бар барлық балабақшаларды көрсетеді. Бос орындардың тізімін қарап шығып, қабылдану үшін балабақша мен топты таңдаңыз. Жолдаманы алу батырмасын басыңыз, сосын таңдаған орын блогында өзіңіз таңдаған мектепке дейінгі мекеме жайлы ақпарат шығады. Барлығы дұрыс екеніне көз жеткізіңіз. Егер барлығы дұрыс болса, хабарлама келеді. Ал қалған жолдамаға сай балабақшаға алдын ала дайын құжаттармен барып, шарт жасасыңыз керек. Соңғысы балаңызды балабақша кезегіне қою рәсімі екі кезеңнен тұрады. Бірінші, кезекке қою үшін қажетті құжаттардың барлығын жинау керек. Ол заңды өкілінің жеке куәлігінің түпнұсқасы, баланың туу туралы куәлігінің түпнұсқасы, денсаулық жағдайы туралы анықтама, психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация қорытындысы. Екіншісі, электрондық жолдаманы балабақшаға тіркеу және шартты жасасу. Сондай-ақ, ЕГОВ мобильді қосымшасы электрондық үкімет порталы арқылы балабақшаға кезекке тұруға немесе халыққа қызмет көрсету орталығынан көмек сұрауға болады. Қысқа нұсқа осы, ұсынған дерегіміз қажетіңізге жарасын. Назарларыңызға рахмет. Қостанай облысының Саргөл кентіндегі мектепте телестудия жұмыс істейді. Сонымен қатар барлық сыныпқа смарт тақта қойылған. Робот техникасы кабинеті де бар. Алайда облыс бойынша ең озық технология мен білім беретін мектепте шешімін күткен мәселелер де жоқ емес. Дәуренбек Әбдібектің репортажы. Армысыздар, құрметті ұлттық арна көрермендері, біз бүгінгі репортажымызда Саркөл ауданындағы нөмірі бірінші мектептің телестудиясынан бастаймыз. Келесі сөз кезегін әріптесім Евелинаға беремін. Здравствуйте, дорогие зрители телеканала Казахстан. Шағын телестудиядағы үйірмеге қазір 12 бала келіп жүр. Олар бұл жерден телеарна жұмысының әліппесін үйренеді. Студияда сұхбат жазады, түрлі тақырыпта роликтер түсіріп монтаждайды. Дайын өнімді көрерменге әлеуметтік желідегі мектептің парақшасы арқылы таратады. Мы снимаем в основном новости школы. Біз негізінен мектеп өмір жайлы түсіреміз. Мерекелік іс-шараларда назардан тыс қалмайды. Әзірге бейне камера мен ноутбук жоқ, сондықтан бейне жазбаны телефонға түсіріп монтаждаймыз. Балалардың сабаққа деген ынтасын арттырып, қызығушылығын тудырған дүниенің бірі смарт тақталар. Мұнда тек жазып сызып қана қоймай, пәндер бойынша өтетін тақырыптарға сәйкес анимациялар, деректі көркем фильмдер көрсетіледі. Сабақтар қызықты өтетін болды. Қазір кітапты сирек пайдаланамыз. Оның орнына смарт тақта арқылы кез келген тақырыпты бейнеролик арқылы қараймыз. Түрлі кино, мультфильм арқылы баяндалған нәрсені қызға қарайсың, әрі тез түсінесің. Бірет деген айы мектепте жоғары жылдамдықты интернет жоқ. Сондықтан мұғалімдер әзір смарт тақталарды өздерінің ұялы телефондарына қосып пайдаланып жүр. 1986 жылы бой көтерген мектеп ғимаратта күрделі жөндеуге мұқтаж. Терезелер бізде ағаштан бұрынғы нелер қалған. Сол үшін терезеді ауыстыру керек, сосын фасадын, сол бүкіл біздің акимат, бүкіл біздің бөлімі жұмыс істеп жатыр қазір сол сұрақпен. Саркөл ауданында биыл үш мектепке күрделі жөндеу жүргізіледі. Бірақ бұл білім ордасы олардың қатарында жоқ. Ал жоғары жылдамдықты интернет мамандардың айтуынша ақпанның соңына дейін қосылуы тиіс. Жалпы елімізде осындай озық технология енгізілген 17 ауыл мектебі бар. Оларды жабдықтауға қажетті қаржы Қазақстан халқына қорынан бөлінген. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Шетел ақпараттары Еуроодақ Ресейге қарсы санкциялардың 10-шы легін жариялады. Жаңа шектеулер өзара сауда саттықты тағы 11 миллиард еуроға қысқартады. Қара тізімге бірнеше банк пен жеке тұлға іліккен. Ал мұның алдында Ресей президенті Владимир Путин ел экономикасы батыстың санкцияларына төтеп беріп, күткендегіден әлде қайда күшті болып шықты деп мәлімдеді. Соңғы мәліметтерге қарағанда Ұлыбритания, ақш пен Канадада Мәскеуге қарсы санкцияларды күшейткен. Түркияның орталығында қуаты 5,5 балдық тағы бір дүмпу болды, мұны Рейтер агенттігі хабарлады. Зілзала ошағы 10 шақырым тереңдікте анықталған. Одан зардап шеккендер жоқ. Соңғы мәліметтерге сай, Түркия мен Сирияда жер сілкінісі құрбандарының саны 50 мыңнан асты. Түркияда апатты аймақтардан 528 мыңнан аса адам көшірілген, өңірде іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Еске салайын, Түркия мен Сирияда ақпанның 6-сында 2 бірдей қуатты зілзала болды. Сол күні бұдан бөлек мыңдаған жер асты дүмпу тіркелген.
Ақышта бірнеше күннен бері боран басылмай тұр. Мичиган штатында бір адам қаза тапқан. Мұнда 500 мыңдай адам электр жарығынсыз қалды. Қар аралас жаңбыр жауып, жел сағатына 65 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. Жолдарда көлік қатынасы қиындады. Қолайсыз ауа райы әуе қатынасына да әсер етті. 1000-нан аса ұшақ рейсі доғарылған. Ауа райы болжамы да көңіл көншітерлік емес. Кей жерлерде боран күшейіп, Лос-Анджелес, Глендейл тәрізді бірнеше қалада бүгін кенеттен су тасқыны жүруі ықтимал екені ескертілді. Жалғастырамыз, еліміздің өзге аймақтарында қысқа қарына мініп тұрғанда түстіктегі сарағашта құлпынай пісті. Бұған дейін диқандар жылы жайда тек көкөніс пен гүл ғана өсіріп келсе, енді жемістің бұл түрі жабық алқаптарда желек жайған. Жемісі осыдан бір күн бұрын теріп алынған құлпынайлар қайта гүл ашып, көк түйіндері тағы да қызара бастады. Дихан сарағаш топырағына жемістің кореялық тұқымын жерсіндірген, оның артықшылығы суыққа өте төзімді. Жайқалып желек жайған құлпынайдың өнімі былтырғы 90 айынан бері терілуде. Өнімділігі осы бір сезонда, былайша айтқанда мынау декабрь айынан апрель айына дейін өнім бергенде бұл бір түптен жарты келіге шейін өнім береді. Орта есеппен алғанда бір гектардан бағанағы 25 тонна өнім алсақ болады. Құлпынайларға күнделікті 4-5 адам күтім жасайды. Дихан мол өнім алу үшін топырақты құнарландыруға да күш салған. Жидектер жерде емес, арнайы қапшыққа отырғызылған. Ішіндегі органикалық тыңайтқыш биогумус, мақта шіріндісі, күріштің қабығымен байытылған. Оны диқанның өзі әзірлейді. Күнделікті жұмысымыз осы жапырақтарды аламыз, ашылып, нутрацилдерді ашамыз, кешкісін жабамыз. Жапырақтан алып болғаннан кейін жаңағы несі болады, дәрі-дәрмегі болады, берілетін соларды береміз. Шаруашылықта жыл 12 ай бойы құлпынай жиналады. Қыста жылыжайдағы өнім піссе, жаз бойы ашық алқапқа отырғызылған жемісті тереді. Жылыжайға құлпынаймен бірге жүзім көшеттері де отырғызылған. Бұл жерді тиімді пайдалану үшін құлпынайдың жемісін жиып алған соң жазға қарай жүзім өнім бере бастайды. Ал тағы бір пайдасы жүзімнің көлеңкесі жаздың күні құлпынайдың өскіндеріне сая болады. Бір жылда егістіктен бірнеше рет өнім алу ісі сарағашта соңғы жылдар жанданып келеді. Аймақта 20 мың гектар суармалы жер болса, биыл соның 70%-ына көкөніс пен бақша дақыл егілмек. Оның дені ерте көктемде өнім береді. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркістан облысы. 3D принтер деген атпен белгілі құрал соңғы жылдары қарқынды дамыды. Осы техникадан бұған дейін құрылысқа, өндіріске қажетті материалдар, велосипед тіпті автокөлік басылып еді. Енді бельгиялық компания 3D принтерден шоколад шығаруды бастады. Мұндай өнімнің классикалық тәттілерден ерекшелігі неде? Нұрсұлу Қасым тарқатады. Бельгияның Леж университетінің ғалымдары үш өлшемді принтерден шоколад шығаруды 2 жыл бойы зерттеген. Мына түрлі дизайндағы тәттілер сол еңбектің жемісі. Лазерлік қондырға ерітілген шоколадтан пішіннің әр қабатын 0,12 миллиметрден басып отырады. 3D принтердің ерекшелігі кондитерлік фабрикалар жасай алмайтын қиын пішіндерді басып шығарады. Мәселен, жұмыртқа тәрізді шоколадтарды жасау үшін кондитер алдымен жұмыртқаның екі бөлігін қалыпқа құйып, сосын бір-біріне жабыстырады. Ал біз еш қиындықсыз бір ғана бүтін жұмыртқа шығара аламыз. 3D принтер қыруар жұмыс күшін, өндірістік шығынды қажет етпейді. Шоколадты басып шығару уақыты да жылдап. Кішігірім кәмпитті 10 минутта, ірі көлемдегі күрделірек пішіндерді 3 сағатта дайындайды. 3D принтерден шығатын шоколадтар кондитерлік фабрикалар жасайтын өнімдерге қарағанда әлдеқайда арзан. Сондықтан компанияның өніміне қазір қонақ үйлер, жеке азаматтар тарапынан сұраныс көп. Мысалға, мына бір кәсіпкер мынадай шоколадтан жасалған бөтелгеге тапсырыс беріпті. Оған су құйып ішсеңіз де, немесе шетінен былайынан тістеп жесеңіз де өз еркіңіз. Принтерден шыққан тәттінің дәмі классикалық кәмпиттен еш кем емес. Ақылды техника шоколадқа тапсырыс берушінің аты жөнін жазып, қажет болса суретінде салып береді. Осында эксклюзивті дүниелерді көптеп шығару үшін компания 3D принтерлардың санын арттырып, жаңа инновациялық жобаларды жүзеге асырмақ. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгия.
Шалғастырамыз. Журналистика тарланы Нұртілеу Иманғалиұлының жеке заттары Алматыдағы мұражайға тапсырылды. Қазақ телевизиясының 65 жылдығына орай ұйымдастырылған шарада арнайы көрме ұйымдастырылды. Әріптестерін еске алуға келген ардагерлер ұлттық арнаны мерейтойымен құттықтап, отандық медиа туралы ойларымен бөлісті. Қаламгер қолданған 100-ге жуық заттың арасында журналистика қайраткерінің эфирге киген киімдері, ұстаған сөмкелері, фотоаппараттар және радио қабылдағыш бар. Әріптестерінің айтуынша, ең құнды деген қойын дәптерде Алматы қалалық музейіне өткізілді. Қазақ телевизиясында өзі студент кезінен бастап істеді, сол кезден бері істеген қазақ телевизиясындағы ардагерлер жай бұрынғы телевизия мамандарының фотосуреттері жаңағы бұрынғыдай түрлі түсті емес. Соның барлығын осы музей қорына өткізіп қояйық деген мақсатпен бүгінгі шара болып отыр. Нұрсұлу ағамыз сағынғанда, Нұрсұлу ағамыздың келбетін іздегенде, Нұрсұлу ағамыздың бейнесін көз алдымызға келтіруге тырысқанда осы музейге келетін боламыз. Осы музейге келгенде Нұрсұлу ағамыздың құшағына енгендей, Нұрсұлу ағамыздың жазуын қарағандай, Нұрсұлу ағамыздың өзімен сырласқандай әсерде боламыз. Фатима Бегімбаева жарты ғасыр ғұмырын телевизияға арнаған. Әріптестерін көріп қуанған ардагер музейдің ретро залын аралап өткенге көз жүгіртті. Айтуынша, қазақ теледидары қазіргі таңда техникалық әлеуеті жоғары, тәжірибелі мамандар істейтін мекенге айналды. Қазақ теледидары біз үшін өте қымбат. Қазіргі ардагерлер үшін бұл біздің жастық шағымыз, бұл біздің өсу, өркендеу, өткен өміріміз, бұл біздің тарихымыз, бұл біздің шежіреміз. Қазір қазақ телевизиясының деңгейі өте жоғары, жақсы дәрежеде деп айтар едім. Салтанатты шараға қатысқандар қазақ журналистикасының мэтрін 8 қырлы бір сырлы, от тілді орақ ауызды қайраткер болғанын айтып еске алды. Көрмеге қойылған заттардың музейге келушілер үшін сүйікті жәдігерге айналарына сенім білдірді. Алматыдан Нұрсұлтан Тілектес, Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Көрермен көзайымын айналған Қазақстан дауысы балалар байқауы биылда ұлттық арна эфирінен көрсетілмек. Екінші маусымның түсірілімі аз күнде басталады. Онда қандай өзгеріс болады, қанша қатысушысы бар? Әріптесім Серік Селеубайұлы дайындық жүріп жатқан алаңға барып, осы сұрақтардың жауабын іздеді. Қазақстан дауысы балалар музыкалық мегажобасының екінші маусымына дайындық жұмыстары қызыл жүріп жатыр. Әйгілі The Voice Kids телешоуының қазақстандық нұсқасы көктемнен бастап көрерменге жол тартпақ. Байқауға қатысуға 6000-ға жуық баладан өтінім келіп түскен. Оның ішінде Молдова, Грузия, Өзбекстан, Дағыстан, Бурятия, Татарстан сияқты елдерден өнерпаздар ниет білдірген. Помимо наших казахстанских детей. Қазақстанның балаларынан бөлек шетелдік қатысушылар да болады. Олардың бұл жобаға қызығушылығы өте жоғары. Өйткені мұндай жоба Орталық Азия елдерінің ішінде Қазақстанда ғана бар. Сондықтан биылғы Қазақстан дауысы балалардың ауқымы кеңірек болады. Біз осы маусымда көрерменді таңғалдырамыз деп ойлаймын. Ұйымдастырушылар биылғы маусымда көзі қарақты көрерменнің өзін таңдай қақтырамыз деп отыр. Ол үшін жобаға түрлі жаңалықтар енгізген, тың технологиялар қолданып, тіпті үйреншікті локацияларға да айрықша детальдар қосқан. Бұдан басқа өзгерістер де жетерлік. Біздің дайындық жатқан ерекше тосын сыйымыз бар, өйткені өте сондай тәжірибесі мол, балаларға берері мол, тәлімгер ретінде үйретері көп, қазақ эстрадасына танымал, мемлекетімізге танымал әншілерді іріктеп шақырдық тәлімгер ретінде де, және жүргізушілерімізде де өзгерістер болады алдыңғы маусымға қарағанда. Жалпы бұл маусымның алдыңғы маусымнан ерекшеліктері өте көп болайын деп тұр. Қазір онлайн кастингтен кімдердің сүрінбей өткені белгілі, бірақ жоба жетекшілері оны құпия ұстап отыр. Талап бойынша қанша бала көрмей тыңдау кезеңіне жолдама алғаны да әзірге айтылмайды. Тағы қандай ашылмаған сырлар бар, оны жуырда Қазақстан арнасынан көрсетілетін мега жобада білетін боласыздар. Серік Селеубайұлы, Гүлзат Таласова, Қазақстан ұлттық арнасы. Қыран құс не алмайды салса баптап. Атырауда құсбегілердің республикалық чемпионаты өтіп жатыр. Оған еліміздің әр өңірінен бүркіт алып қыран баптаған 41 құсбегі қатысты. Көптің делебесін қоздырған бәсекеге тілшіміз Жандос Темірғали да куә болды. Жайық жағалауы қиқуға бөленді. Бұл атырапта осымен үшінші рет қыран қалықтады. Еліміздің әр өңірінен келген 13 команда бекзат өнердің мерейін асқақтатты. Сәні мен салтанаты келіскен саятшылардың осалы жоқ, бүркіттері де бабында. Ой,
Айткурман Кайдарулы Шығыс Қазақстан облыс атынан сайысқа қосылды. Мақсатым жүлде алу емес, ұлттық құндылықты насихаттау дейді. Ақсынқары 5 жаста Балапан күнде Тарбағатай тауынан алған. Қазір 65-6-дан мен әнді, енді бұнан кейін көп құс көтермеуі мүмкін, енді осыны ұрпақтар жыға жалғастырсам, ұрпақтар көтеріп осы қазақтың ұлттық өнерін содар дамысы деп ойлаймын. Төл спорттың туы тігілген сайысқа 40 шақты құсбегі жиналды. 30 бүркіт, 10 ителгі, 11 қаршыға жарыс жолына қосылды. Бәсекеде құсты қолға шақыру, шырғаға, кептерге, қоянға, қорқауға салу сияқты тапсырмалар берілді. 10 төреші қазылық етеді. Бізде тымақ киіп, дайындық барысында бағымызды сынап көрдік. Қазыменің қолында ұлытаудың бүркіті жасы 4-те салмағы едәуір. Қолға қондыру әдісі бойынша жаттығу жасап көреміз. Томағасын сыпырамыз, ал көрейік. Опа, ал кетті. Алар мекен құсбегісі, ой алды бәрекелді. Дәстүр жанашырлары ұлттық кодымызды айқындайтын құндылығымызға әлі де қолдау керек деп отыр. Құсбегілер киелі өнермен алаңсыз айналысуы тиіс. Ол үшін әр өңірден салалық клубтар ашылуы керек. Өнерді өлтіру оңай. Елемей қойса болдық. Елусізді қалбат көбіндер. Тениске, жаңағы футболға, волейболға, баскетболға ақшаны аямай бөледі. Ал нағыз мына дамытатын адам қаражат керек өнерге көп көңіл бөлмейді. Сондықтан да мына жарыстарда да мысалға оның тігілетін бәйгелер, жүлделер онша көп болмайды. Чемпионат ертең қорытындыланады. Жүлдегерлер ақшалай сыйлыққа ие болады. Әзірге қолға қондыру айналымында 18 бүркіт келесі кезеңге жолдама алды. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау. Ал елордада бүгін дипломатиялық миссия өкілдері шаңғы серуені жобасын өткізді. Шараны Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңес хатшылығы ұйымдастырған. Табиғат аясындағы шаңғы сайысына біздің тілшіміз де барып келген еді. Бұл сайыс бұрынғыдан өзгерек, себебі бүгін дипломатиялық миссия өкілдері елшілер аяқтарына шаңғы байлап жарыс жолына шығып тұр. Шара спорттық маусымның аяқталуына орай ұйымдастырылған, я арқаның Алтай қысы аяқталуға жақын. Менің жан Баркади Мырза, бүгін кімдер қатысып жатыр бұл шараға? Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңес қаржылық ұйымдастырып отырған бүгінгі шараға 50-ге жуық қатысушы жиналды. Елшілер, дипмиссия өкілдері, халықаралық ұйымдардың басшылары бар. Барлығы керемет көңіл күйде шараға атсалысып жатыр. Ендеше сәттілік сізге. Абайлаңыз, менің артымда мінекі Әсел ханым келе жатыр екен. Бір сұрақ қойсам. Әсел ханым, бір минут. Шараның бүгінгі мақсаты не деп айтып беріңізші? Ол шараның ең басты мақсаты спортпен салауатты өмір салтын насихаттау және де дипломатиялық корпуспен қарым-қатынастарды нығайту. Иә, сәттілік ендеше іске сәт, алға. Бүгін 600 метрге және 3000 метр қашықтыққа елшілер мекен жарыс жолына шығып отыр. Қысың қызық осы емес пе? Кеттік. Бүгінгі айтарымыз осы, алда ауа райы болжамы. Естеріңізге сала өтейін ұлттық арнаның жаңалықтарын экранда көрсетілген QR-код арқылы Telegram каналынан оқи аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.